Назик Кук арнасына қош келдіңіздер. Соғым келді. Жас 2,5 жасар байталдың еті екен. Ал енді соғымымыз шүйгін болсын деген тілекпен анам екеуміз қазыны биыл 2 әдіспен жасадық. Соны сіздерге көрсеткіміз келеді. Пікірлеріңізді білдіріп, арнамызды қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Енді бұлай істейміз. Дайын. Жылдағы қазақтың дәстүрі бойынша қыз түскенде міне соғым деген болады. Соғымды алдырдық Аягөз қаласынан. Аягөздің шөбі де жақсы болады. Малдары мына биылғы соғым 2 жастық жас мал. Жас мал. Майдан емес, бірақ асқазанға өте пайдалы. Жас мал. Бұны енді мен жылда мынаның қабырғаларын алып неге салатын шекке. Биыл ойлап отырмын шекке ғана салайын, себебі бұның майы шамалы, сіңірі де жоқ. Жас мал сіңірі, әйтпесе біз сіңірін бәрін алатынбыз. Бір үлкендеу мал болса сіңірін алып неге салатынбыз жаңағы шекке. Сондықтан биыл ойлап отырмын осылай салып көрейін. Баяғыда қазақтар деген осылай салған ғой, өсіп салған. Қазір көрейін енді биыл осылай қалай болады екен. Мінекей тұзбен чеснок, бұрыш бәрін дайындап алғам. Соларды бүйтіп салып, тұздайын әдемі. Былтырда бізге бір кісілер әкелгенде осылай қабырғасымен әкелді. Басында қорқып едім, ет асқан кезде өте дәмді болады екен. Өзі сүйегі өзі қабырғаның өзінің сүйегі. Андай етке қосып нетсең, осы иісіне керемет болады енді. Биыл енді сондай қылып жасайын деп тұрмын. Көреміз қалай болады екен. Тұзды дұрыстап бүйтіп саламыз, әдемі сіңдіріп. Тұзы жақсы болған сайын жылқының еті тұз жақсы көреді ғой. Сондықтан тұзын жақсылап, тұзын жақсылап салдым мінекей. Енді ішекке кіргізуге тырысайын. Негізі бүйтіп өлшеп алам, мынаны бүйтіп өлшеп алам. Бүйтемін жегеден ғой. Есебі. Вот осылай. Осылай өлшеп алам да. Кіргізем. Негізі зубочисткада керек еді маған. Өзіне лайық қой енді, өзінің несі қабырғасы сонда, әрқайсының өзінің шегі. Сен мысалы үшін толық адамды арғы адамдай болмайды. Ал енді қабырғасыз қазыны жасайық.
керек жоқ, иә? Жилка ғой. Кеше соғым келіп, бір күн тұздап қойдық, еттің бәрін. Қазыны енді бүгін жасадық, қызымыз екеуміз. Қазыны биыл 2 жас мал болғаннан кейін май аз болғандықтан сүйегіне кіргізіп салдық. Қазақтар осылай жасаған ғой, үлкен қазанға салған осыны ұзын қылып. Дәмді болады сонда да. Ал енді біз қаланың жағдайына байланысты қызымыз екеуміз ондай қысқа-қысқалау ғой, әдемі қазанға сиятындай қылып жасадық. Мінекей қазір болдық. Енді бұны осылай қойып қоямыз. Бүгінше балкон болмаса енді суықтау жерге қойып, бір күн ертеңге дейін тұрады. Ертең тағы бір аударып бүйтіп. Мысалы үшін былай тұрса, былай аударып қойып ертең. Тұзы жақсы сіңу үшін ертең аударып. Соны бүрсі күні уже холодильниктеріңізге тоңазытқышқа қоюға болады. Мұздатқыш, тоңазытқыш қазақта. Солай ғой енді. Мұздатқышқа қоюға болады. Ас болсын, құрметті қазақ халқы.